Қыздар тағы да сәлем, енді біз қазір именной таспих жасаймыз, бізге керегі осы заттар. Ал енді бастайық, біз қазір колпачокты кигіземіз сыртқы жағымен. Ең алғашқы осылай бірінші колпачогымыз, сосын 11 тас өткіземіз. Енді кезек колпачокта ішкі жағымен тағы да бір колпачогымызды өткізіп, біздің 11 тасымызды 11-11-ден қылып бөліп тұратын стекляшка осындай әдемі латиске тасты өткіземіз колпачокты. Сосын тағы да колпачок сыртқы жағымен өткіземіз. Енді тағы да 11 тас. Енді лескамызды созылмалы леска болдызым. 0,8 размер. Кішкене бөліп аламыз. Соңғы колпачогымызды алып кетпейік. Енді осыны 2 рет байлап. Қарапайым байлауы. Алтан сөйлейік. Енді осыны 2 рет байлап. Bir tas bize, bize tasımızdan yıkı leskamızı ütkizemiz. Eğer biz tasımızdan ütkizdik, bir tastan yıkı leskamızı ütkizdik, şimdi boşuna çakla bağlayınız. Kısa kısa. Өзім 5 рет байладым. Енді қысқа лескамызды қысқамыз аккуратно. Бізде мынандай узел болып қалды. Соны жасыру үшін біз қазір тағы да бір колпачок кигіземіз ішкі жағымен. Мен колпачогымыз мынаған жауып қойды. Ендігі кезек міне партерде партерімізді өткіземіз. Есімімізді сәсе Бибіжан есімі. Колпачок сыртқы жағымен және де соңғы шайшай тасымыз соңғы. Енді біздің Аллах есімімен кішкенемізді байлаймыз. Жаңағыдай қарапайым узел. Қашада байлап көрсеңіздер болады, арыңыздар екі түрлі жолмен қатты болу үшін әртүрлі қылып байлаймын өзім. Байладым. Қазір тапсыз. Енді бір кезек колечка мәне бір колечкамен жәжімен қысып кисточкамызды колечкамыздан өткізіп кисточка біздің жалпақ тілмен шашақ қалай атасаңыздар өздеріңіз білесіздер. Енді алланың астыңғы жағына іліп қысамыз. Шашақтағы лескамызды аккуратно кесеміз. Біздің тастымыз дайын.
Mulțumesc pentru vizionare!